Албетте, сиз архив хакында гавачтыңыз. Ошол орунда зителе тамашачыларга бир нерсени айткым келип отур. Бүгүн 9-июнь халкаралык архивлер күнү эсепланады. Сондуктан да бизде ушул мазмунда сюжет бар. Биргеликте тамашалайбыз. Анда мейманыбыз менен сөйбөтүбүздү давам эттиребиз. Мархамат, бизден узакласпаң. Архив һәм тарих бул ике түсінік арадан қанша жылдар өтсе де бір-бірімен ұйғылласып бармақта. Себебі һәрқандай тарихи жетлерді біз ұсындай архивлерден таба аламыз. Сондай-ақ өздеріңізді қызықтырған қандай сұраулар болса да, яғни тарихқа байланысты, ямаса ата-бабаларыңызға байланысты, ямаса кәсіпке байланысты болған һәрқандай сұрауларды ұсындай архивлерден табу мүмкіншілігіне иесіз. Біз қазір Қарақалпақстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивіндеміз. Архив бұл халқымыздың тарихын, тұрмыс мәдениетінің рауыжлану дәуіріне тиесілі деректерді жетлер текарында әулеттен әулетке жеткеріп беретұғын бейбаха мирас. Соның ішінде бұл мирастың сақлануын тәмелдеу, сапалы архив қызметлерін көрсету өз кезегінде тарихи деректерді бағалы мирас ретінде келешек әулетке жеткеруін тәмелдеу архившілердің уазипасына кіреді. Архив бұл латын сөзінен алынған болып, Үкімет үйі деген мәністі білдіреді. Архив бұл тарихи, мәдени, саяси, ілімі, әдеби, әхеметке ие архив құжаттарын сақтайтын, олардың есебін жүргізетін, һәм олардан пайдалану бойынша жұмыстарды әмелге асыратын мемлекеттік мекеме. Сонымен бірге архивші, архивариус қанігерлігі жер жүзінде 1000 жылдан астам уақыттан бері бар қасып. Архив қызметкерлерінің білімісіз, архив қызметкерлерінің ұқыбысыз, инсанлардың тұрмысы, өмірі, жұмысы менен байланысты болған, әр бір мұқтажлық, зарурлық бұл архивсіз әмелге аса бермейді. Дүния жүзілік жәмиетшілік астахырын дәуір талабына қарай қағаз жүзіндегі сақланып қалған бейбаға мирасларды қазіргі күнде жүргізіліп отырған құжаттар менен істеуді бір системаға түсіру бойынша объектив шешімге келе бастады. 1948 жылы 9 июнь күні ЮНЕСКО-ның қарарыменен халықаралық архившілер кеңесі түзіледі. Міне осы 9 июнь халықаралық архивлер күнін белгілеу бетекар болады. Бүгінгі күнде Қарақалпақстан Республикасы архив ісі басқармасы һәм оның құрамындағы мемлекеттік архивлер тарапынан көптеген архив қызметлері әмелге асырылады. Бұл архив қызметлері тикарнан соңғы жылларда үкіметіміз тарапынан қабылданып отырған архив ісі һәм іс жүргізу тарауындағы құқықи нормативтік құжаттарға тикарланған халда әмелге асырылады. Тикарнан архивлерде көрсетіліп отырған қызмет түрлерін атап өтетін болсақ, бұлар физикалық һәм юридикалық шахслардан келіп түсіп отырған мұражатлар, социалық құқи мазмұндағы сұраулар, олардың орылануын тәмелдеу бойынша қызметлер алып барылады. Атап өтетін болсақ, мұражатшының минет стажын тасдиқлау, іс хақысын тасдиқлау, оқығанлығын тасдиқлау бойынша архив мағлұматнамалары рәсімделеді. Бұл әлбетте Қазіргі әмелдеген заңшылық бойынша Қарақалпақстан Республикасы бүткіл Өзбекстан Республикасында орындарда жұмыс алып барылған мемлекеттік қызметтер агенттігі менен біргелікте әмелге асырылып отыр. Және бір айта өтетін болсақ, мінекей Қарақалпақстан Республикасы архив ісі басқармасы құрамындағы осы жерде жайласқан республика архиві, республика орайлық мемлекеттік архиві оқу залында да ілім зерттеушілер, әрқилі тарау өкілдерінің сұраулары тикарында тарихи мағлұматлардан пайдалану бойынша осы пайдаланушыларға қызметтер көрсетіледі. Оқу залында да барлық пайдаланушыларға шарайтылар жаратылған.
Міне Бөрібай, біз азыр Қырғызстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивіндеміз. Әлбетте, бұл жерде сіз бас архивші вазипасын атқарып отырсыз. Мен азыр осы жерге келіп, жетлер менен танысқанымда бұл кәсіптің жүді қиын екенін сездім. Ақиқатында да жүді қиын. Жетлер менен істесудің өзі машақатлы жолды сізге ұнам етеді. Сізге бұл кәсіп қаншалық қадірлі? Қырғызстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивінде 2015 жылдан бастап істеп келмекте мен жүйелердің есебін жүргізу бойынша бас архивші лауазымында. Осы жылдар аралығында біздер архивте істеп отырған дәуірімізде өзіміздің миллиімізге тиесілі Қарақалпақтың тарихына тиесілі 20-шы ғасыр басынан бастап бүгінгі шегенгі жүйелерменен танысып келмектеміз. Бұл кәсіп мен үшін жүді ахметлі кәсіп болып есепланады. Бұл кәсіп арқалы мен көп қана жетіскенліктерге ерісіп келмектемін. Көп қана мағлұматтарға ие болып, сүгінде тарихымыз туралы көп қана мағлұматтарды білемін деп айтсам болады. Енді Бөрібай, қазір сіз осы жерде бас архивші вазипасын атқарып отырсыз деп отырсыз. Бұл жерде жетлердің сақлану жағдайлары қалай? Қырғызстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивінде бүгінгі күнде екі жетлер сақлауханасы бар болып, бұл жерде жетлердің сақлану жағдайы, сақлану шариаты Өзбекстан Республикасы үкімет тарапынан қабыл етілген қарар низамдарда көрсетіліп берілген. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасы Министрлер кабинетінің 2012 жылы 5 апрельдегі 101 санлы қарарының тикарларында осы жетлерді сақлау қағидалары белгілеп берілген. Тикарынан жетлерді сақлау шариатлары жетлерді сақлау қонасында 17-19 градус ауа температурасында 50-55 градус ауа ағалығында сақлануы керек деп көрсетілген. Сондай-ақ мына жетлерді сақланып отырған мына стеллаждарда өту аралығы 120 сантиметр, мына стеллаждар арасындағы аралықлар, мәселен, ол 35 сантиметр деп сонызам 101 санлы қарар талаптарында көрсетілген. Бүгінгі күнде орайлық мемлекеттік архивінде екі сақлау қонасында, жетлерді сақлау қонасында 220 мыңнан артық жетлер сақланып келінбекте. Сақлану шариатлары қарар талаптарына муафық сақланып келінбекте. Мәселен, жылына 2 мәрте жетлер дезинфекция жұмыслар алып барылады жетлерге. Және де жетлерді сақлану мынадай құтыларда, коробкілерде, сондай шариатларда сақланып келінбекте. Архив һәр біріміздің ядымызға бір хақиқатты салады. Архив саған ешқашан бейпаруа емес, архив сені тәрк етпейді, ұмытпайды. Себебі архивте тұрған том-том хүжетлер тарихтан, өтмештен сөз ашады. Халықтың милетін, тарихтың тілсіз гуалары болған бұл хүжетлер келешекке нұр беріп тұрады. Архив бұл ұйқыдағы тарих. Оны зәрір пайытта оятып алып, өтміштен сөйледігі болады. Лекін ол дұрыс келген адамға, яғни саған маған сөйлей бермейді. Бұның үшін әлбетте архив қызметкерлерінің жәрдемі керек. Мен осы нәзерден қарағанда архившілерді антропологларға мегзетемін. Антропологлар қазылма нәтижесінде табылған сүйеклерден бұл қайсы дәуірде жасаған адамның сүйегі, ер адамның сүйегі ме, хайал адамның сүйегі ме, ол неменен шұғылданған кәсіпкары қандай болған, сол дәуірдің ұрып әдеті қандай болған, әмесін айтып бере алады. Бұлардікі бірақ болжау, ал архив қызметкерлерінікі нақ-манақ дәлелдерге құрылған. Архивте істеушілер өздері үйренген хүжетлерді қайсы папкада не хақында хүжет бар, ол жерде кім хақында айтылады, бұны анық айтып бере алады. Бірақ архивтің нызамдығы бойынша папкаларды алдыңа қояды, оннан өзің қалегеніңді тауып алуың керек. Мен бұны 2019-2020 жылдары Россияның бірқатар архивлерінде отырғанда үйренгенмін. Мен бір бақияны айтып бермекшімін, Оренбург архивінде 2 күн отырдым. 2 күнге дейін еш нәрсе ала алмадым. Әдеп интернет арқылы хат жазғанымда Қарақалпақтар тарихы хақында біздің архивімізде мағлұматтар бар, келіп архивте отырып істеуімізге болады деген жауап келген еді. Сол бойынша отырдым, алдыма 4-5 журнал қойды, үлкен журнал, әр қайсысы 580-600 беттен ибарат. Ашып оқиман, қалмақлар 1,5 мың бас қой ешкімізді айдап кетті дейді. Және бір оны оқиман, қазақлар 100 бас жылқымды айдап кетті дейді.
Сол вақта Оренбург губерниясына қарасты судьяларға жазылған арыздар екен. Егер соның қайсы бірін керек деп тапсаң, нөмірін көрсетсең, енді оның өз алдына папкасын әкеп береді. Ол үлкен бір тарих. Маған олардың керек жоқ. Маған Қарақалпақ тарихы хақында мағлұматтар керек еді. Екі күн отырып ешнесе ала алмадым. Үшінші күні архившілердің өзі мен барудан компьютердің алдына апарды. Сөйтіп компьютерді қосып жіберіп көрсетті. Мінекей Қарақалпақтар хақында мағлұмат деді. 20 беттен ібарат екен, Қарақалпақтар хақында мағлұмат осы, басқа мағлұмат жоқ деді. Демек архившілер қайсы жерде, кім хақында, қайсы республика, қайсы мемлекет хақында архив материалдар тұрғандығын біледі екен. Архивтен алынған мағлұматтарды оқудың өзінің қиыншылығы бар. Себебі бұлардың тілін архившілердің өздері біледі. Мен шығарып алғаннан кейін оқуда көп қиналдым. Себебі 17-18 әсірдегі қолжазбалардың бәрінде түсінік қылып жазылған, бірақ ескі славян алфавитінде һәм славян тілінде жазылған екен. Бұларды оқып түсінуге болады, бірақ ішінде таныс емес әріптер, таныс емес сөздер бар. 100% түсіну қиын. Мен өзімізде славян тілінен сабақ беретін бірқатар оқытушыларға жолықтым. Олар һәм мен білген орысшадан арман өте алмады. Себебі славян тілін үйрету кейін уақытлары бірнеше жүз жылап қалып кеткен. Міне осындай уақия өзіміздің архивте де болды. Мен барып сол архивтің орайлық архив болу керек, бұл жерде 2-3 архив бар. Сол архивтің бірінің директоры Аймырза деген жігітке жолықтым. 19-шы әсірдің хүжеттері керек маған, Қарақалпақтар тарихы бойынша кітап жазып атырып баған десем. Яқшы деді, 19-шы әсірдің хүжеттерін берейік деді, бірақ сен оқи алмайсың қолым деді. Себебі араб тілінде жазылған деді. А сіздің қыздарыңыз оқи ма десем, біздің қыздарымыз қайсы папкіде кім хақында не хақында мағлұмат барын көрсетіп бере алады. Қай деген папкіңізді тауып береді, бірақ оның ішін оқу үшін баяғы Ұстадин Хамидовтай араб тілін жақсы білетін адам керек деді. Бұл адамдар мәселен университетте араб тілі мұғалімдері бар, лекін ол, мен оларды жұмсай алмаймын. Сондықтан сол жігіттердің өтініші бойынша, ұсынысы бойынша бұрынғы уақытта Ұстадин Хамидовтар һәм басқа да тарихшыларымыз үйренген монографиялар бойынша, Қарақалпақстан асысы тарихы бойынша, бұндан басқа да тарихи мақалалар һәм кітаплар бойынша мағлұматлар алып, оны салыстырып, орталықтан келіп шығып, мен сол тарихты дөретуге әрекет еттім. Россиядан алып келген хүжеттерім Санкт-Петербургтан, Москвадан, Оренбургтан алып келген хүжеттерімнің өзі 100 бетке жақын болып тұрыпты. Бірақ олардан мен керегін алдым. Егер де 100% толығыменен жариялау керек болса, бұның үшін әлбетте Москвадағы орайлық архивлердің біріне барып, қанегелерге оқыту алу керек. Мен соның үшінен мен архившілерді құрмет қыламын, мен ойлайман архивке дұрыс келген адамды жұмысқа алуға болмайтын шығар. Себебі оның оқыған хүжетін біз оқи алмаймыз. Ол сол бойынша жетік қанеге. Мен тарихшы Шеріп Бабашевқа жүзде тасиын қаламан. Бұл адам 90-шы жылдардың ортасында екінші дүниежүзілік ұрысқа Қарақалпақстаннан кеткен жауынгерлерді, олардың қайсысынан қарақағаз келді, қайсысы бейдерек жоқталды, неше адам бейдерек кетті, нешеуі қаһарман болды, ол қай жердегі ерліктер үшін қаһарман болды, солардың бәрін жазып кітап етіп шығарды. Әсіресе 2008-шы жылдары сол 80 жасқа аяқ ұрған уақытында репрессия құрбандары, жазықсыз жазаланғандар деген темада 2 томдық кітап жазып, Қарақалпақстаннан шетелге кетіп қалған 30-шы жылдары репрессия болған отандастарымыз хақында бірме-бір керек болса, сол тергеушілермен болған сауал жауаптарына дейін жазып, көшіріп кітап етіп жазды. Сол жаста архивте отырып, архившілермен бірге істесіп, сондай әдеулі мейнет еткен адамға әмеше құрмет етуіміз керек, лайым жатқан жері жайлы жай жәннетті болсын. Енді Қарақалпақстандағы барлық архив қызметкерлерін
şın жүрөгүмдөн кутлуктайман. Улардын мына машакатлы ниетине көзгө көрүнбөйдүгүн жумуштарына амет тилеймин. Байрамдарыңыз кутлу барак болсун. Архив бул сиз менен биз көрмөгөн тарыхтан һәм азыркы шекемге дәврдин тилсиз гуасы болуп табылады. Лекин бул жердеги хужжетлерди биз тек гана осы жерде кызмет этип отурган кәсип пидайлары аркылы сөйлете аламыз. Соның ушунда бул кәсип ийелерин пидайы кәсип ийелери деп айтсак болады. Бүгүн 9-нчы июн Халықаралық архив қызметкерлерінің күні. Пұрсаттан пайдаланып, бүгінгі кәсіп байрамы мен оларды шын жүрегімізден құттықтаймыз.